атырау ақтөбе тас жолының отызыншы шақырымында есірткі тасымалдаған азамат ұсталды атырау облысы бойынша полиция департаменті қызметкерлері тоyйота ипсум көлігін тоқтатып тексеру барысында көліктен жалпы салмағы он жеті келі болатын марихуана табылған операция ұлттық қауіпсіздік комитетімен және прокуратурамен бірлесіп жүргізілді аталған оқиғаға байланысты қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің екі жүз тоқсан алтыншы бабының төртінші бөлігі яғни есірткі құралдарын аса ірі мөлшерде заңсыз дайындау қайта өңдеу алу сақтау тасымалдау бойынша сот сотқа дейінгі тергеу басталды күдікті қамауға алынды